Келиңиздер. Анымага келиңиз. Ортага. Бирдеңе айтасызбы? Жүрө бараңыз. Мына негизи бүгүн басында куттайбыз деп айтып едим. Мен хабар чыгып кеткенден кийин кусун сейбиз. Ишке болот апа. Бүгүнкү туган күнүңүз кутту болсун. Эң башта денсаулыгыңыз мыкты болсун. Ауырмаңыз. Балапандарыңыздын арасында өз кубанычтуу болуп жүрө бериңиз. Мына сиздин отбасыңыздын атынан кичинтай гана таң гана сыйлыгыңыз бар. Кыттайбыз десеңиз. Рахмет апа, куттап бара алам ба? Тагы бирде куттайбыз. Отбасы жатыңыз кутту болсун. Алар асылыңыз, багындырар белесиңиз көп болсун. Эң бастысы жумушта табысты болуңуз. Жаңы тағы да бір істейтін жаңа ең бірінші басында той бастауда оңай емес екен. Той жүргізіп басқаруда жаңа адамның басын қосуда оңай емес екен. Сондықтан мені дүниеге әкелген анашыма мың алғыс айтамын. Ананың қадірін балалы болғанда білесің деген шынымен де рас екен. Шүкірімнің қадірін балалы болғанда білдім шынымен. Ананың қандай екенін, күн ұйқысын дөп бөлетінін. Мама, сізге айтар алғысым шексіз. Басымды иіп, бүкіл адамның атынан иіп басымды. Атасына рахмет айтам мен.
рахмет. Ал енді сөз кезегін ағама берейін, осы керемет тойдың спонсоры. Thank you.
Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер барлықтарыңыздың. Алдын уақыттарыңызды бөліп, осындай тойдың куәсі болып отырған барлықтарыңыз. Алғысымыз шексіз барлықтарыңызға. Енді тойдың басында көріп жатырмын, осындай үлкен құрметті менің бауырларымның, үлкен папам мен мамамның, бұл жерде аға мен жеңгемнің, жиендердің осындай алғысына бөлені, осындай құрметтеп отырғандарыңызға көп-көп рахмет. Ең біріншіден алғыс айтамын әкеме, осындай тойды өткізіп, бізді оқытып, балдарын жеткізіп, осындай біздің тәрбиелі болуымыздың үлкен себепкері әкем, әкемнен үлкен атам мен әжемнің еңбегі зор біз үшін, бізді оқытып, үлкен өмірге қадам басқанда бізге ақылын айтып, тәрбиелеген ата әжем бар, үлкен папа мен мамам, яғни ол менің әкемнің ағасы мен жеңгесі, үлкен алғыс айтамын. Және де апаларым әрдайым ақылшы болып, бізге тәрбиесін беріп жүрген. Және осы жерде жолдасымның мамасы, өзімнің мамам, балаларымның әжесі. Мамам, алғысым шексіз сізге. Тек аман есен, осылай біздің ақылшы болып жүре беріңіз. Сіздің еңбегіңіз зор бізге, тек аман болыңыздар, әкеме де, мамама да айтарым. Әрдайым менің тірегім, қамқоршым, жанымдағы бауырларым, қанаттарым тек аман болсын, үнемі мен демеп жүретін. Өмір адамға сынақ береді, сол сынақты осылай алып жүруім, мамамның, әкемнің, бауырларымның арқасы, тек аман болсын барлықтарым. Және де осыны бүгінгі тойдың себепкері, бауырымыз, батырымыз, көптен күткен әкемнің тұңғыш немересі. Аллаға шүкір, осындай біздің биікке шығуымыз әкемнің арқасы, тек бауырымның жасы құтты болсын, қадамы оң болсын. Және де біздің осылай демеу жүретін асыл жеңгем, бүгінгі бауырымның тұсауын кесіп жатқан ағама жеңгеме алғысым шексіз. Тек аман болыңыздар, бар болыңыздар, ең басты денсаулық, дендеріңіз сау болсын, қалғаны өз ретімен бола жатар. Дүние мүлік те ештеңе де ол бауырымның сыйластығына, әкеңнің берген тәрбиесіне жетпейді. Інім мен келініме айтарым, тек әрдайым үйге қонақ келгенде шәйнегіңді алып шығып, қонағыңа тек үнемі көңіл күйіңді жақсы көңілгеннен қарсы ал деймін. Әрдайым осы әкемді сыйлап келетін бауырлары келгенде тек үнемі жарқырап жайнап жүріңдер деймін. Ең басты тәрбие, қай уақытта да тәрбие мықты болса, ол үнемі сенің әр адам сенің тәрбиеңізге қарайды. Мынау кімнің баласы, мынау келіннің баласы дегенде тек үнемі жақсы жақтарыңды естейік. Әрдайым сіздердің тілектеріңізді, тілеулеріңізді тілеп отырамыз. Қыз тілекшіміз, қыз қонақпыз. Үнемі әкеміздің тек жанына тек қолдап демеп жүргеніміз болмаса, үнемі жанында болатын үйдегі ер азамат інілерім. Тек әрдайым әкемді жылатпаңдар, ешқашан қабағынан кіршін жалмасын тек. Сіздердің осындай кішкентай өбектеріңіздің қасында тек аман есен жүре берсін. Ең басты әкеме мықты денсаулық тілеймін. Әке Асқар тауымыз, тірегіміз, біздің барымыз, байлығымыз ештеңеге жетпейтін. Тек аман болсын. Және осы тойдың иесі ініме осы бауырларының артынан ақшалай сыйлығыма 100 мың теңге. Және де тойға шашымыз ретінде папамның құрдастарына арнайы шашу. Сіздерге мың алғыс. Әкемнің осындай тек жақсы жақтарын бұл жерге айтып бізге әкеліп отырғандарға алғысымыз шексіз. Бауырларыма да алғысым шексіз, ең басты аман болыңыздар. Ойланып кеттім, ағарған шашын көрдім бе, балалық бенен байқамаппын ау мен мүлде. Өмірге сонда жастығын нұрлап жүзінің, қап-қара шашын ағарту үшін келдім бе. Ер жеттім әке, сенімің бүгін ақталар.
Kıynalar işten özümen özü kürsünüp Kajıttı bilim Eylebi kıygen tırşılık Men jaqqa kete Ümitpen karap koyadı Üskende jemiz Jegizelme de bol kızım Ömürde mınau Jalgısın özün tiregim Şıksan da kabak Könülüm jılı bilemin Bakıtı janmın Sebebi sendey akim bar Bir günü senin Kazına kongan ol edin Әкелі бүлкіне, өзіңсің мұнау. Жалғыз тірегім, шықсаңда қабақ, көңілің жылы білемін, бақыты жанмын. Себебі сендей әкем бар, сен болсаң әке, ұлым де өскен ер едін. Ер жеттім әке, сенімің бүгін ақталар. Боламын балаң, әр кімге ертең мақтанар. Мен жаққа қарап, үмітпен қарап қояды. Бір күні сенің басыңа қонған бақ болам. Барлықтарыңызға алғысымыз шексіз. Тек осылай үйімізде той қуаныш болсын. Әкем де осылай жарқырап, жайнап деген араларыңызда аман сау жүре берсін деген барлықтарыңызға. Болып жатыр ғой. Енді мына әлім ағам қанша айлар күтіп, жылдар аңсап, апталап дайындалып жатыр. Барлығы бір ақ сәтте өтеді де кетеді. Әке бар үйде ағайын туыстың арасында татулық бар, сыйластық бар. Әке, қойыңшы деп айтпау керек. Құрманбек, сен бүгін басып жатқан ізді кезінде әкең басып өткен адам. Мұқағалидің сөзі бар ғой. Сен удың дәмін татқан болсаң, мен сол уды ішкенмін дейді. Сен сол удың дәмін татқан болсаң, әкең сол уды ішкен адам. Бір сөзбен әкең өмір көрген адам. Мына қазақта айтады, қолда бар алтынның қадірі жоқ дейді. Көзі тірі тұрған кезде асқарды әкелерінің қадіріне жете біліңдер деген келеді құрметті ағайын. Бақыт деген әкенің қабағында. Бақыт деген әкенің жанарында. Осы кісіні шын бақытты ете алсаңда, күллі әлем ойнайды табаныңда. Салзада жылдар өрне келбетіне әлемді ақылымен тербетуде. Мына балдар, шын бақытты болу үшін әлім аға аман жүр жер бетінде деп бір қошемет алып қойыңыздар. Алтаға сөйлейтіндер бар ма? Айта алмай қалып едім жаңа. Барлығына алғыс айтып келді. 94-тер мен 95-терге алғыс айтып келді. Күнінің папа мамалары, жүз жасаңыздар, сіздерде де той қуаныш болсын. Осылай деп бір-бірімізді құрметтеп, қошеметтеп жүре берейік. Қамаданы басқарып отырған Мейрамбек, саған айтар алғысым шексіз. Қамаданы жүргізіп отырған жігітке де айтар алғысым шексіз. Сізге де басымды иіп алар жеттіледім. Қалай болатын істейді деп осылай қобалжытпай алып шыққаныңыз үшін сізге де рахмет. Көп-көп бақытты болыңыз. Деніңіз сау болсын. Осылай деп тойларда әрқашан қауіп жүре беріңіз. Тойларыңыз көп болсын. Жақсы рахмет, ниеттеріңізге көп-көп рахмет. Бүгінгі той қуаныштарыңыз құтты болсын. Енді соңғы рет сіздерден сұрай кетейін. Той болғанда ең әуелі қуанатын кім? Кім? Әке деп дұрыс. Бірақ одан да қатты қуанатын бір кісілер бар. Анасы дұрыс, бірақ ол кісілерден де өте қатты кәдімгі той болады дегенде тамадылар дейді неге? Дұрыс айтып отыр құрметті ағайын.
Мына айтады қазақта, шопанды қой асырайды, қалымды ой асырайды, ұзынды бой асырайды, ал біз секілді дамыды музыканттарды сіздер жасаған той асырайды. Сол тойдың арқасында көңіліміз жай, етуімізде май, ішкеніміз сөт, қатқан қою күрек шай. Енді шайтарым қораларыңыздан қой кетпесін, шаңырақтарыңыздан той кетпесін, ал бастарыңыздан сол тойды қалай өткізем деген ой кетпесін. Той, тойғаласын құрметті ағайын. Бүгінгі тойлардың құрметіне жақсы бір қошемет соғып қойыңыздар. Рұқсат болса, ас қайтарайық. Бес осын болады. Ас қайтарма, қазақтан тұрайық, ә? Рұқсат бар ма? Ау, ас кім қайтарады? Үлкендерден, құдалардан. Alın, haklı olsun. Burası çok maaşla gelişik. Yerimizin bağlı etmesin.